Төреғали Тәшенов, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі. Әкемнің есімі Әлібет, оның әкесі Тәшен деген кісі. Олар мынау оңтүстік Қазақстан облысындағы Созақ ауданындағы көлбеп жатқан Қаратаудың бойын жайлаған кісілер болған. Сол Қаратаудың баурайында дүниеге келсе керек. Әкем өзінің әкесінен 5 жасында қалыпты. Сол енді 30 жылдардағы ашаршылық заман ғой енді. Сол заманда жаңағы атамыз Тәшен өмірден өтсе керек. Сол кезде 5 жаста екен. Яғни әкем сол өз әкесінің түрінде, түр-әлпетінде есіне түсіре алмайды. Жас бала есінде қалмаған. Міне сол әкесіне деген сағынышты бала болсақ та сол әкеміздің көзінен, өмірінен байқап өстік. Өз әкесіне деген, сол әкесінің қандай адам болды деген. Сол енді сол әкесінің көзін көрген кісілерден жоқтап, сол кісілерден сұрап жүрдім екен. Әйтеуір әкеміз өзінен үлкен шалдармен дос болды. Көбіне солардың қасында жүретін, солардың әңгімелерін тыңдайтын. Қазір мына біздің ауылда Ұлы Отан соғысына қатысқан Темірхан Нұрғожаев деген кісі бар. Жасы 96-97 келіп қалды. Сол кісі бірде мен сенің әкеңнің әкесінің көзін көріп едім деді, маған айтты. Сөйтіп ол кісі біраз жақсы сөздер айтты. Сол кезде бір 13-14 жастағы бозбала болса керек. Сенің атаң Тәшен осындай кісі еді, жақсы кісі еді. Жұмаш көкеміз сол кісінің қасында көп жүріп еді, сол кісіден көп нәрсе үйренді деп маған жақсы сөздер айтты. Яғни әкем көрмеген әкесін мен сол жаңағы көзін көрген кісіден естіп біраз қанаттанып қалдым. Әкем енді өмірі ол заманда қиындықты өткен ғой. Сол заманда енді мынау қазіргідей құрылыс жоқ, мына жерді қазып жергепе жасап алады екен. Сонда өмір сүрген адамдар таудың баурайында ол кезде әлі мына қалқозы бірікпеген кез. Осылай өмір сүрген сонда бір мынау Созақ ауданының орталығы Шолаққорған деген қалашық бар. Соның маңайында жаңа Балсу, Қарабұлақ деген ауылдар бар. Сол Қарабұлақ деген ауылда туып өскен екен. Енді әкеміздің балалық жастық шағы сол кәдімгі сол ауыл балаларынан айырмашылық болмаған болу керек. Кейін әскерге кетеді, жалғыз шешесі бар, сосын қарындасы бар Айткүл деген. Сонымен әкем Владивосток қаласында мына минометшілер дайындайтын оқуды оқып, сол жерде 3 жыл 8 ай әскерде болады. Ол заманда енді соғыстан кейін кезең, ауыр кезең, сондықтан да әскердің уақыты сондай болған болу керек. Сол 3 жыл 8 айдан кейін елге келіп оралады. Біздің мына ауданда Ашсай деген жер бар. Ашсай ол заманда үлкен қалашық болған, бүкіл ел халық жан жақтан жұмыс іздеп сол Ашсай қарай алады екен. Сол Ашсайда әуез деген ағасының қолында тұрып біраз еңбек етеді. Сөйтіп өмірдің ашытышын көріп есейеді. Салтанат, Манат деген әпкелері болады. Соларды қыдырып, әуез деген ағасының қолында жүріп есейеді. Осылайша әкем 1956 жылы шешеме үйленген екен. Шешем ол кезде мынау ол да сол Ашсайдың бойында тұрса керек, үйленеді. Онан міне біз 10 бала тарадық. Сол 10 баланың барында әкеміз өсіріп жетілдірді. Әкем өзі аңшы болған кісі еді. Қолында мылтығы болды. Ол мылтықты әскерде бірге болған жолдасы әкеп тапсырған екен. Сол мылтықты, қара мылтықты кәдімгі кіші калибрлі винтовка дейді. Сол винтовкамен жаңағы аң аулайтын ол кісі. Сол әкеміздің жаңағы қара мылтығының арқасында біз мына қоян етін, ақбөкен етін, арқар етін, кекілік, бұлдырық, бөдене етін жеп өстік бала кезімізде. Тарыққан жоқпыз. Әкеміз сол қара мылтықтың арқасында 10 баласын тарықтырмады. Жаңағы қыста мал сойып азық қыламыз да, мына жаздың күні үнемі жаңағы сол аңның етін жейтінбіз. Енді әкеміздің қақпандары көп еді. Аңшы болғандықтан жаңағы қоян қақпан дейді, қасқыр қақпан, түлкі қақпан болады. Сол қақпандары шынжыры болады, үлкен тоқпағы болады. Соларды барып құрып көлетін. Кейде жаңағы әкеміздің қақпанын біреулер көріп түскен аңды алып кететін болу керек. Сол жаңағы қақпанға ақша қысырып кетеді. Енді ол заманның адамдары қазіргідей емес, сол кездің өзінде бір иманды болған болу керек. Жаңағы алып кеткен жаңағы қоянды түскен аңды алып кетсе жаңағы соның орнына деп жаңағы қақпанға қолымдағы ақша қысырып кетеді. Сол ақшаны көреді де әкеміз, мына қақпанға аң түскен екен ғой деп, кім болса да бұйырсын деп сол ақшаны алып келетін. Енді әкеміздің өте мерген адам болды, ауылдағы өте мерген кісі деп айтатын. Енді сол атына мініп көбіне жаңағы тауда мынау жұмыс істеді, сапқозда. Сол қолы босаған уақытында мылтығын алып атына мініп аңға шығатын, Қаратаудың сай саласын түгел қуалап кешке дейін жаңағы балаларымның несібесіне деп аң атып әкелетін. Енді анамның аты Үрзада деген кісі болды. Ол кісі сол 1935 жылы туған. Ол кісінің туған жері, анамның туған жері мынау оңтүстік Қазақстан облысындағы қазіргі Бәйдібек ауданындағы Бөген, Қайнар деген ауылдар бар. Сол ауылдар туып өскен екен. Шешем енді бұл қожаның қызы, Бақсайыс қожалар. Сол жерде мынау Шаян деген ауданында қожалар институты болған ғой.
кезде мына апақ Ишан деген сияқты сол қожалар болған болу керек сол жақтан келіп. Сол жерде Тұрсын Ишан деген кісі жаңа әкемнің әкесінің әкесі сол жерде келіп алғаш мешіт ашқан екен. Сол бөген ауылында. Сол алғашқы мешіт ашып сол жерде жаңа бала оқыған екен. Сол мешіттің орны әлі күнге дейін бар деседі. Сол алғаш балаларды оқытып сол жерге кеп ағаш егіп, тал егіп елдің көзін жаңаға сауаттылық ашқан кісі екен. Ишан тал деген талы әлі күнге дейін сақталған сол Ишанның еккен талдары. Ол кісінің жаңағы Тұрсын Ишанның зираты сол бөген ауылының ортасында жатыр. Ол кісі туралы өте үлкен әңгімелер бар, аңыздар бар. Енді ол кісі өте сыйлы адам болған. Ауылда жүргенде бүкіл жаңағы ауыл балалары, үлкен кісілер жүгіріп келіп қолын қосқалдап алады екен. Қариялармен жаңағы соғым басы, басқа да жаңағы дастархан басында жиналған кезде жұрттың бәрі сол қожаның аузына қарайды екен. Ол кісі мына шариғаттан үлкен әңгімелер айтып, немі жұртты етіп отырады екен. Сол совет заманында бес уақыт намазын қаза қылмаған кісі. Міне осындай кісінің қызы еді шешеміз. Сол 1955 жылы әкеммен үйленсе керек. Сонда жаңағы қожаның бір шешемді басқа бір кісіге бермек ойы болды ма екен білмейміз енді. Сол шешемізді әкемізге қашырып жіберіпті. Енді ағайындар болған ғой арада енді. Солар жаңағы әкем сол жаңағы шешемді қосатпен алып қашса керек. Бірақ енді әке шешеміз барды, мынакей кешім сап барған. Мен де ол кісіні көрдім. Сол кезде бір кішкентай баламыз, әке шешеміз еріп барамыз. Сол кезде қожа бізді жаңағы жақсылап қарсы алып, енді қызы күйеу баласы, жиендері біздер барғаннан кейін әрине ол кісі мейірімі түсіп, бізді күтіп, қалжыңдап, әңгімесін айтып, бізді шығарып салатын. Күйбеңдеп жүріп шығарып салатын. Ол кісі өмірінде суретке түспеген кісі екен. Бір ғана жалғыз сурет сақталған, балалары жасырын алыстан тұрып тартып алған екен. Өмірінде суретке түспеген кісі. Енді шешеміз қат танымағанмен өте оқымағанмен тоқуы көп кісі болды. Ол кісі жаңағы өте мейірбан, балаға өте мейірбан еді ол кісі. Сол он баласын үнемі ойлап, уайымдап, отырса да тұрса да батасын беріп отыратын осы кісі. Шешеміз енді тазалыққа өте үлкен мән беретін, өте сабырлы кісі еді ол кісі де. Өте сабырлы, бүкіл балаларына жаңағы бағдар беріп, ешкімнің алажібін аттамаңдар, түзу жүріп түзу тұрыңдар деп үнемі жаңағы ақыл өсиетін айтып өтті бізге. Әкеміз өте мінезі жайлы кісі еді, өте сабырлы кісі еді. Оның сабырлығына байланысты бір мысал айтайын. Сол 7-8 жастағы бала кезім болса керек, қасымда Нұрғали деген бір досым бар, сол 7-8 жастағы баламыз, сол ауылдағы бір Ұлтай деген кемпір бар, сол кісі жүзіме келді. Көзінің астында қалы бар, өте адуынды, өзі коммунист сондай кемпір еді. Сол кісінің жүзіміне түстік, баламыз ғой енді. Ол кемпір көріп қалды, айқай салып бізді тырқыратып кеп қуды. Екеуміз тұра қаштық. Нұрғали өзінің үйіне қарай қашты, мені үйіме қарай келіп, есікке кіріп, есікті бекітіп алдым да терезеден қарап отырмын. Сыртта әкем отыр. Бір кезде ана кемпір долданып келді, әкемнің отырғанына қарамай айқайды кеп салды. Неше түрлі қарғыстың жеті атасын жаудырды. Естіген адамның төбе шашы тік тұрғандай. Сол кезде әкем орнынан да қозғалған жоқ. Бір тырс етіп үндемепті. Анау кемпір енді әбден долданып, барлық ашу ызасын сілкіп қайтып кетті. Әкем сонда бір рет тырс етіп үндеген де жоқ, тым болмаса орнынан қозғалған да жоқ. Сол әкем 54 жасында мен әскерде жүргенде қайтыс болды. 1982 жылы. Сол әкем қайтыс болғанда жаңағы Ұлтай деген кемпір, жаңағы Қарғапсыл деген кемпір келіп қатты жылаған екен. Ойпырмай, мен сондай ауыр сөздер айтып жатқанда әлі маған бір тырс етіп бір ауыз үндемеді ау деп жаңағы кемпір қатты жылаған екен. Соны ауылдағылар әлі күнге айтып отыратын. Өте жайлы кісі болды, сабырлы кісі болды. Он баласының біреуін де шекесінен шертіп зек көрген емес. Біз маңдайымыздан бір рет саусағымен болса түртіп көрмепті. Сонда шешемізге айтады екен. Шешеміз енді айтады ғой, бала болған соң тентектік істейсің. Ана балаларыңа неге айтпайсың, неге ұрыспайсың десе, сол балаларға сен ұрысшы, мен ұрыспай ақ қояйын. Солардың көңілі қалып қоятын шығар, көңілі қалып қояды ғой дейді екен. Сөйтіп біздің көңілімізге қарап өсіпті әкеміз. Енді жаңағы шешеміз әкеміз жұмысқа баратын кезде, енді осы кісінің қарны аш болмасын деп енді тәтті дәмді алдына қояды ғой. Сөйтсе соны тәтті дәмдісін жеуге батпайды екен. Сол балалар жесін, балаларға бер бәрін. Менің аузыма қалай бататын ау. Өте балажан қамқор кісі болды. Енді балажан болғанда ол кісі бізді бір еркелетіп, онда еркелетпейтін. Құшағына қысып, бетімізден сүйіп, олай еркелетпейтін. Бірақ іштей еркелететін. Іштей еркелетеді, жаңағыдай зекімейді. Ал енді мынадай құшақтап, сүйіп, әй деп көтеріп бізді жаңағыдай олай деп отырмайтын. Жылы сөзді аямайтын. Жылы сөзді аямаңдар. Жылы сөздің несіне аяйсыңдар деп үнемі де қасындағылар айтып отыратын. Үнемі адамдарға жылы сөз айтатын. Әке шешеміз тірі болса, мұлай ішіндірер едік, мұлай кейіндірер едік, пәлен жерді араласар едік
деп адам баласының барлығы армандайды. Оның бәрі пендешілік. Әрине, ол енді өмір оған қарамайды. Сенің қашан жетілгеніңді, қашан жаңағы өскеніңді. Сондықтан да анаңды шүрет Меккеге арқалап апарсаң да ақ сүтін ақтай алмайсың дейді ғой. Сол себепті әке-шешесінің ешкімде қарызын өтеу қиын. Мен енді жаңағы 2013 жылы үлкен қажылыққа бардым. Меккеде сол қажылық парызын өтедім. Сол кезде әкем үшін де, шешем үшін де екі күнді арнап сол кісілердің атынан умра қажылық өтедім. Алдымен шешемнің, одан кейін әкемнің атынан умра қажылық өтегенімді сол өзіме көңіліме тоқ санаймын ба, сабыр санаймын ба, әйтеуір маған бір үлкен медет көремін соны. Сол кісілердің атынан сол умра қажылық жасағанымда ақыретте жаңа Алланың рахымы пайғамбардың шапағаты түсер, перзенттік борышымды бір солай өтегендей болып өзіме кішкене сабырлық етемін, медет көремін. Алла тағалаға, одан кейін оның пайғамбарына, одан кейін әке-шешеңе шүкірлік еттелінеді. Осыдан ақ әке-шешенің адам өміріндегі үлкен рөл атқаратын үлкен орны бар екенін байқаймыз. Енді ол заманның адамдары қазіргіден оқуы кем болды ғой әрине. Енді ол заман адамдары қазір телевизия көріп өскен жоқ. Қазіргідей смартфон ұстап, ұялы телефон ұстап өмір сүрген жоқ. Бірақ қазірде кітапханаларға барып, театрға барып олай өмір сүрген жоқ. Ол кісілердің өмірі өте ауыр болды енді. Колхоздың жұмысы дейді. Ыстық суықты көріп, кәдімгі маңдай терлерін тамшылатып, бір үзім нан болса да соны адалдықпен маңдай терін ағызып жүріп тапқан адамдар ғой. Сондай қиын болды, солай өсірді. Сондықтан сол кісілердің қадіріне жету керек. Олар жеткенде ол кісілердің оқымаса да тоқуы көп болды. Тоқуының көп болғаны соншалық ол кісілердің әрбір жүрген тұрғаны, сөйлеген сөздері, адамдармен қарым-қатынасы, қонақ күткені болсын. Барлығында байқап, зерделеп қарап отырсаң, алатын үлгі өнеге өте көп. Енді ол кісілер көргенде көшелі кісілер болған ғой еді. Енді ол заманның қарияларының өздері де қандай болған енді ол кісілерді баптап, сөйлеп, балаларға, жастарға ақылын айтып. Ақылды айтқанда да кәдімгідей тура сен өйт, бүйт деп айтпай, ол кісілер жаңа сөзбен емес, іспен ұғындырған ғой. Қабақпен баққан, ол қабақпен тәрбиелеген. Ол кісілер жаңа ашуланып зекімесе де, сол кісілердің қабағына қарап, көзіне қарап, кәдімгідей мысың басылып қалатын. Енді бала болғасын тентекті жасайсың ғой. Қанша жерден тентекті жасап, жаңағы күшің тасып, қуатын тасып тұрса да, ана кісілердің сабырлы жүзіне қарап, әжімді жүзіне қарап, бірден мысың басылып, сондай күйге түсесің ғой. Ол кісілердің кәдімгідей тірі тарих болды ғой, тірі тарих болды. Өрген, көрген өмірлері, шеккен жаңағы қиыншылықтары дегендей, бәрін көріп өскен адамдар ғой. Сондықтан жастарға айтарымыз енді әкешше өмір бақи тұра бермейді. Жаңада айтқандай әкешшең қашан сенің болып толғаныңды күтіп отыра алмайды. Өмір деген кәдімгі суша ағып өтеді. Есікпен төрдей дейді ғой мына дүниенің ұзақтығы. Сондықтан әке шешені қолда барда бағып баққан, тірісінде қадіріне жеткен дұрыс әрине. Сонда адамның өкініші аз болады.